Астарлы ақиқат бағдарламасының өткен бөлімінде тағдыр тәлкегіне түскен өнер жұлдыздарының бүгінгі тұрмыс тіршілігін көпшілікке көрсеткен едік. Кезінде аты дүркіреген Мақсат пен Мақсат тобының әншісі базарда арба сүйреп, жүк тасып жүрген жұртқа мәлім болды. Мақал ғой, есектің бір жері дуда малтап дейді ғой. Қарның ашады. Балашағын қарның ашады. 15 жыл бұрын тараған аталмыш топтағы екі Мақсат Астарлы ақиқаттың студиясында қауышты. Ұзақ жылдан кейін шындық ашылды. Не себепті тарап кеттіңдер? Неге бөлініп кеттіңдер? Жауапкершілік сәл аздау болды, енді ашық өзі біледі ғой. Кезінде киносүйер қауымға гілі-гілі образымен танылған әйгілі актер Ерболат Оспанқұлов күзетші боп күнелтіп жүргенін ашық айтқан еді. Әркімге тамақ керек. Еңбек етесің. Бұрын сахнада елдің ықыласына бөленіп, кейін көлеңкеде қалған өнер адамдарының сан түрлі тағдырын баяндауды жалғастырамыз. Олар кезінде жұлдыз болды, бүгін өз саласында жұмысы жүр. Мәселен, аты дүние жүзіндегі жұртқа таланттар шоу арқылы жақсы таныс акробат Айдос Тоқтарбай ескі дивандарды жөндеп, нәпақасын табуда. Бұзылған дивандар, үстіндегі квартиралардан соларды шығартамыз, шығарып, екеуміз жасаймыз. Ауылға барып, біраз мал бақтық. Еді ойланасың, қойшыз өнер деген. Әлемдік аренада буынсыз адам атанған ерекше қабілет иесі қандай қиындықты бастан өткерді? Жүрегіме тиетін нәрсе де. Ауыр тақырып басы үшін? Иә. Кез келген жұмысты істей беремін. Арланбаймын. Кезінде Сәке Майғазиевтің жетекшілігімен құрылған домажор тобының жігіттері қара жұмыс істеп базар жағалап кеткен бе? Кәдімгі күнде кәдімгі қабымызды арқалап, пияздың қайсы сорты жақсы, картошканың қанша түрі бар, алманың түр-түрін жаттап алдық. Топ тарағаннан кейін ба жаңа базарға кетіп қалған саудаға өл? Қай уақытта сен саудаға бет бұрып? Карантиннің кезі ғой десең. Домажор тобының әншісі алқымынан алған онкологиялық ауруды жеңе алды ма? Жұтқын шағымнан ауырымның қатерлі ісік болды осы. Туған әйелің керек болмай қалады ғой. Бала шағаң қызық болмайды сенде. Қазақстанда өте көп ракпен ауыратқан кісілер, одан кейін екіншіден емделу жағы қиындау ғой енді. Топты қайтадан жаңғырту ойда жоқ па? Баяғы былыққа қайтадан орнығуымыз керек. Астарлы ақиқаттың студиясында жоғалып кеткен жұлдыздардың сыры мен мұңы ашық айтылады. Кезінде жарқ етіп жоқ болған жұлдыздардың сан қилы тағдырына тоқталамыз. Аға, сіз театрда ойнаған жоқсыз, ешқандай театрға барған жоқсыз. Мамандығыңыз қандай? Мен мамандығым электротермист. Театрды оқымадыңыз? Технология электрит. Жоқ. Неге оқымадыңыз? Өнерге? Енді өнер адамының бәрі оқып келді ме екен? Актерлік тоқмасаңыз да Қонаевтың халық әртісі деген атағыңыз бар екен. А, ол бұрыннан. Қонаев қаласының халық әртісі деген. Сіз қазір қайда тұрасыз аға? Сол Қонаев қаласында тұрамын. Қонаев қаласында тұрасыз. Неге ондай атақ беріліп жүрсіз? Оны Байгенже деген ағамыз бар. Сонымен келсем болды. О, Қапшағай халық әртісі дейді. Сонымен халық әртісі. Қапшағай келем. Бәрі таниды ғой енді ол кезде кішігірім қала. Бәрі таниды. Қазір сол жақта тұрасыз? Әлі тұрамын. Баспана алдыңыз ба, жоқ әлде пәтерде тұрасыз? Мен қазір ұялатын болдым ба, баспана алдым деп айтып, өтірік айтып. Уже әкімнің, біз әкімге де кірдік. Бәрі береміз, ойбай бітеміз дейді. Білмеймін, мен сенімімізде таусылып қалды. Осы жөнінде сіздің айтқаныңыз бар екен, назар аударайықшы экранға, сосын жалғастырамыз әңгімені. Бұл баспана деген бір бәле болды ғой басыма. Әйелімде, үшімде, бала шағамда айтты, папа керек емес, керек жоқ. Не қыласың, бәрібір бесполезно дейді. Олардың да сөзі дұрыс деп ойлаймын. Бірақ айтуға да дұрыс, оны ішке сақтай алмайды екенсің. Бұл бәле мынау күйік сияқты іштекке жүріп алады. Мен баспанада мына Құмарбек Нұрлан орынбасары ол дейді. Соған барып не қалған кезде 00-16 болған. 16 болғаннан кейін уже 100% емес, 200% ойлайсыз квартира аламын. Одан кейіннен әкім ауысты айтты бүйтті, келесі әкімге болған 0-61 болған. Соңға барыңызды, соң деген жақсы болды ғой бізді. Компьютер, пересі, ана кімді өшіргісі келеді, өшіреді да алдына сықита салады. Өтірік деп айтсам, мен мұрным кесіп берейін. Кесем 1061 болып кеткен ғой. Мен айттым, наоборот, жоғары көтерілген орнына төмен қарай түсіп алдым. Қазір дачада тұрасыз, иә? Иә, дачада тұрамын. Пәтерге әлі қол жеткізе алмай жүрсіз. Кезектің жағдайы анандай болып жатыр. Бәрі уәде береді,
Мына сенім, сенесің ғой, сеніп қаласың. Мен трапезниктің несінде келгенде, журналына жазылған кезде, журналға жазылатын ол кезде. Адам алған адамды бітіп екі жағына жақша қойып қояды. Алған адамды. Сөйтіп келгенде, дейді, мен 7-ші ма сондай болып тұрмын. Сенімді болып тұрдым ғой. Соң кейіннен 4-ші микрон, 36-ші, 35-ші квартирам беретін болды. Соң күні өзі мынандай алан сапырамы күтанып, 5 этаж үй мұсыровоз болып қалды. Көрінген мұсыр тұсап. Кейіннен сол үйден документім менде бір қағаз болған. Алып келіңіз деді, орынбасарын айтты, міндетті түрде мен саған приказываю деді. Үш күн или бір жетінің ішінде мына кісіге квартира тауып бересің деді. Сөйтіп жағында айтқанда қуанып кетесіз ғой, күлімсіреп өзің. Иә. Ой, рахмет деп әлгі жерде жымиып, анаған жаман тиіп қалған көрінеді ме сол өз замәкімге? Әне келді, міне келді, барасың, ой, облысқа кетіп бардым, сөнген кеш. Сонымен аяғы анау оригиналым жоқ болып кетті ғой қағазым. Балаларыңыз, немерелеріңіз бар ма? Құдайға шүкір тауы бар. Біреу директорыңыз болуға, администраторыңыз болуға, мүмкін жаңағы сіздің әлеуметтік желіңізді жүргізіп, осындай сіздің келіссөздеріңізге барып, құжаттарыңызға қол қойып, жаңа продюсерлермен ақы мәселесін айналысатынға икемдер қалай жалпы бар ма? Балалар өнер саласында емес. Мен саған қуанам. Мүлдем басқа салада. Мүлдем басқа. Ешқайсысы былай сіздің жаныңызда көмекші болып продюсер. Жүрді. Киноға кішкентай кезінен бастап, керек десең, кочевник кезінде 5 жаста алып барып жүрдім. Аға, сізге Инстаграм жүргізу керек, ТикТок жүргізу керек дегенді айтқымыз келді. Атырып, ТикТок жүргізу керек, Инстаграм жүргізу. Сол көзге түсінеңіз. Блогерлер қазір көбінесе блогерлерді шақырады. Қазір қараңыз, жарайды, туысқаныңыз болмаса да, қазір мысалы көп актерлар менеджерлермен жұмыс істей бастады. Бізде енді шетелге оқсап, енді оларға да сенім жоқ қой, олар да ағаны алдап ертең. Жоқ, ешкім алдамайды. Мен бұл жерде бір сенім өкілі керек. Иә, сенімді бір туысыңыз жоқ па деп сұрап отқан. Сенімді барсын, дұрыстап келісіп, серік ақырым бар болды. Соған ғана сенім. Біз Ерекеңді бұл жерде біз басты рөлден көргіміз келеді де, басты рөлді сомдайды деген сенім емес. Эпизодтардан көргіміз келеді. Сағыныштың жаңағы несі ғой, сазы ғой. Неге сол режиссерлар назар аударса екен осындай типажда, бізде типаждар бір санаулақ бір. Біздің барлығы бір әдемі сұлу болу керек, бәрі күлдіргі болу керек. Жоқ, ондай. Кинода әртүрлі әділетсіздік пен әділдік қарбаласып жату керек. Соның ішінде неғып эпизодтар тарихи сериал болсын, драмада да көруге болады. Ереке, амандық тілейміз. Жақсы. Рахмет. Алғаз. Ерболат аға, сіздің аңыз актер екеніңізге ешкімнің күмәні жоқ. Күмән жоқ. Күмән осы жоқ. Отырған бәріміз сізді жақсы көреміз. Көзіңіз тірі кезінде мақтаймыз. Өлмеңіз, аман жүріңіз. Өнерден алшақтап көлеңкеде қалған жұлдыздар легі мұнымен шектелмейді. Кезінде дүниежүзілік таланттар шоуында ел намысын қорғаған буынсыз адам Айдос Тоқтарбай қазір қайда? Буынсыз адам Айдос Тоқтарбайды білетін едіңіздер ғой, иә? Қазіргі таңда ол қайда жүр, экранға назар аударайық. Әлемдік және отандық талай таланттар шоуында бақ сынап, дүниежүзіндегі дүйім жұртқа буынсыз адам лақап атымен танылған қазақстандық акробат Айдос Тоқтарбайдың көпшілік көзінен тасада жүргеніне талай жылдың жүзі болды. Тағдырдың түрлі тосын соққысынан өткен бұл жігіт бүгінде өнерден гөрі өзге кәсіптен нәпақасын тауып жүр. Астарлы ақиқат тілшісі кезінде жаһандық сахналарда ерекше қабілетімен талайды тәнті еткен туа бітті талантты Алматыдағы шағын аудандардың бірінен тапты. Оның дәл қазіргі таңдағы ең жақын құралы қолындағы балғасы мен шегесі. Атақты акробат ескі дивандарды қайта жөндеп, күнделікті азнаулық ақша табады екен. Біздің жұмыс осы. Мына жаңа айтып отқан Ілияс деген досым, осы жердің администраторы. Ол алатты бұзылған дивандар, сүйді квартиралардан соларды шығартамыз. Шығарып, екеміз жасаймыз. Одан мына Мұхаммед бар көмекшіміз, үшеуіміз. Осы дивандарды ремонттап, квартиралар тазалық болсын деп ыңғай. Сол жаңа администратор Ілияс осы жерден дивандардың бәрін түгел жуып, тазалап, мына чехолдарын өткізеді. Өткізгеннен кейін біз қабылдап аламыз да, осы ремонттаймыз. Құрылысшының баласымын ғой. Қолына жігіт адам қолынан чеге қағу келмесе несіне жігіт дейді осы жат. Сол осы жерлерде танып жатады. Өткенде бір жігіттерді келіп мына жерде квартира қарап жүр екен. Кеше мен алдың күні ғой деймін. Мына жігіттің түрі таныс маған, түрі таныс дейді. Мен есік жасап жатқанбыз Ілияс екеміз. Сол кезде айтып қойды, сол Ілиясты айтып, бұл Қазақстанда номер один гимнаст, цирктің әртісі болған деп нетіп жатса, күледі.
Ендеше Айдосты студияға шақырамыз. Айдос, қош келдіңіз. Өзіңізді бұрын таланттар шоуынан, осындай үлкен телевизиялық жобалардан көретін едік, тамсанушы едік. Қазір көрінбей кеттіңіз, қазір бейнематериалға қарасақ, қолыңызға балға алып, шеге алып, диван жөндеп жүр екенсіз. Қай уақыттан бастап бұл нәрсеге бет бұрдыңыз, бұл іске? Ковид келем дегенше ауылға барып біраз мал бақтық. Сонымен оған дейін бір екі рет жобаларға қатыстым. Қытайдағы жобаға, осы Өзбекстандағы, Қырғызстан, Ресейдегі. Солардың бәріне нығи қатысам, сонымен біраз бақ сынап көргеннен кейін травма бар, жаңағы аяқтағы травма, белдегі травма, сынықтар шықты да өзінікін алды. Жеңеді ғой енді ақырын-ақырын өзінің несін. Сонымен біраз ауылда барып жұмыс істеп, ақырғы бір осы Қытайдағы жарыстан кейін кішкене бір әділетсіздікте болды. Біраз содан кейін өнердің есігін жаптым деп ойлағам. Қайтадан қайтып келдік қой. Қытайдан кейін қандай әділетсіздік? Енді жөнді айтып өтіңізші. Басқа өзінің әртістерін тартады. Басқа жақтан мысалы Ғалымжан екеуміз бардық, Ғалымжан, Беркін үшеуміз бардық. Үшеуімізде мысалы жақсы өнер көрсетіп тұрмыз. Бізден шыққан цирковойлар. Үшеуімізге де төмен баға беріп, кейін Ғалымжанның өзін бірінші орын алатын бала Ғалымжанға 4-ші орын беріпті. Мысалы қарап отырып, соны ішін күйеді сондай нәрселерге. Енді ойланасың, қойшыз өнер деген. Бұның несі өнер? Несі өнер, несі байқау болып дейсі қой. Атақты акробат Айдос Тоқтарбайдың жұрт білмейтін қандай мұңы бар? Санаулы минуттан соң айтамыз. Әзірге жарнама. Мен арнаулы оқуды бітірдім бе цирктің? Оқып 4-ші курстан кеттім, оқудан шығып кеттім. Дипломың жоқ па сонда? Дипломсыз цирка ойымыз ғой. Неге дипломды алмадыңыз енді? Өзімнің балалығым бар, мен бар, мінезім бар, сонымен есік жауап кетіп қойдым. Сол бойы дипломды алмадыңыз? Алмадым. Шындығын айту керек, шындық айтында цирктің әртістеріне 1 грамм мысалы көңіл бөлу ондай жоқ. Содан кейін де шығар, көп жерлерден тез ұмытыламыз, тез халықтың жанынан кетіп қалады. Аса бағасы жоқ, жаңа мен айтпақшы. Ешқандай бағаланбайды, содан кейін көңіл қалып қалады адам. Бұл кісінің негізінде циркте барлығы таниды, сізді барлығы таниды, әлемге дейін барлығы айтады, сіз туралы. Ол менің ең жүрегіме тиетін нәрсе де. Ауыр тақырып па сіз үшін? Иә. Құрметті көрермен, біз бүгін кезінде өнерімен дүйім жұртқа танылып, кейін тұрмыстың күйбең тірлігімен напақасын басқа саладан тауып, көпшілік көзіне көрмей кеткен жұлдыздар жайлы айтып жатырмыз. Сіздің мамандығыңыз қандай негізі? Цирковой ғой, цирковой ішінде клешникпіз. Қазақстанда біз 2-3 адамбыз, Айнұр, мен, Беркін. Екеуін пенсияға отправить еттік, мен қалдым, мен кеттім. Сен арнаулы оқуды бітірдің ба цирктің? Оқып 4-ші курстан кеттім, оқудан шығып кеттім. Дипломың жоқ па сонда? Дипломсыз цирковоймыз ғой. Неге дипломды алмадыңыз енді? Енді ол жерде де өзіндік бір жағдайлар болды. Қырғызстанға бір жарысқа кетіп қалдық, оқудан кешіктік. 10 күндік бір не болған жаңағы Астанадан келетін комиссияның алдында мен шығуым керек болды. Италия кетті балалар, солардың дипломында жұмыс істеуім керек болды. Сол жерлерде біраз келіспеушіліктер болды. Енді ешкімге кінә артпайсың ғой, ол жерде өзімнің балалығым бар, нем бар, мінезім бар, сонымен есік жауап кетіп қойғам. Сол бойы дипломды алмадыңыз? Алмадым. Академиялық анықтаманы алдыңыз ба? Алмадыңыз ба? Жоқ. Оны да алмадыңыз? Оны да алмадым. Есігін жапқан, есікті қайтадан ашқым келмеді, шынын айтқанда. Енді қазір шоуларда өнер көрсетпесеңіз де ойлағаным ғой, жаңа дипломыңыз болса мүмкін циркте, театрда жұмыс істер ме едіңіз? Жоқ, циркке есік ашық қой әрқашан да. Балалар бар, жігіттер бар. Иә, өзім бір жеке жүрейінші, өзіммен өзім. Басқа кәсіптен көрейінші дедіңіз ғой, иә? Кез келген жұмыс істей беремін. Арланбаймын, әділ, таза жұмыс. Енді өзім құрылысшының баласымын ғой. Құрылыста істей беремін, каркаста жасай беремін. Цирк әртістеріне қатысты бір пікіріңіз бар екен, назар аударайықшы. Сол жаңа жұлдыз жобалар, жаңа нелер, бағдарламалар, неше түрлерге қатысып көрдік қой, бірақ ешқайсынан бір аса әділдік болмады, не болғаннан кейін қоя қойғам, негізі өзім қойшы деп. Енді үзіліс іздейтін шығар халық, оғанда не жоқ. Қазір бірақ ізденіс көбіне шыны керек, цирктің әртістеріне жоқ қой. Вообще енді шындығын айту керек, шындық айтында цирктің әртістеріне 1 грамм
мысалы көңіл бөлу ондай жоқ. Содан кейін де шығар, көп жерлерді тез мұтыламыз, тез халықтың жадынан кетіп қалады. Аса бағасы жоқ, жаңа мен айтпақшы, ешқандай бағаланбайды, содан кейін көңіл қалып қалады адам. Біз ойлаймыз, көп халық ойлайды, ойбай осы байып кеткен шығар, осы ойбай бүйтіп кеткен шығар. Ешқандай емес, Алланың берген шығар, бір кейбіреулерге береді, бірақ көбіне цирк әртістерінде мен жағдайын білемін ғой. Бір неғып кеткен, жетісіп кеткен біреуін көрген жоқпын. Одан кейін де бізде қазір аузы қисық болса да басқан бала сөйлеп отырады ғой. Енді студиямызда сарапшылардың қатарында цирк әртісі Әділет Тиханов отыр. Әділет, өзіңіз қазір циркте жұмыс істейсіз. Yeah. Келісесіз бе Айдос мырзаның пікірімен? Бұл кісінің негізінде циркте барлығы таниды, сізді барлығы таниды, әлемге дейін барлығы айтады. Сіз туралы жаңада айтып өткендей, өзі Қазақстанда ұшақ клишник цирк әртісі, клишник деген жанр бар. Жаңадай буынсыз майсатындай. Соның Қазақстанның бетке ұстары негізінде осы кісі. Мен сізге негізінде мынандай айтқым келіп отыр. Өзім жеке басыма өзімнен бұл саланы тастамау керек. Сізге бізде эстрада цирк колледжі бар, өзіңіз оқып кеткен. Сол жаққа сабақ беруге, сондай сіз сияқты тәрбиелеуге, шәкірттер тәрбиелеуге керек те сізге. Дұрыс. Жалпы менің түсінігімде енді осы 65-ке келген жасымда өнерді біраз көрдім ғой, енді әр саланы. Ал енді ең менің ерекше бас етінім осы цирк өнері. Цирк. Бұған қандай еңбек керек. Мен мына жігітті танымаймын. Бір тойда отырғанымда осы жігіт келіп аузына дірелді кіргізді, мынандай ұзын дірелді. Мен ойладым, бұл соңғы рет кіргізіп атқан шығар деп. Сонда мен анаған өзім, менің жүрегім сонша бір жұмсақ деп айта алмаймын, бірақ мен ана аяғына дейін қарай алмадым. Бір уақытта одан да ұзын қылышты әкелді, түгел ішіне салып жіберді. Бір уақытта көз алдым, мына жерде алды да бір майды дастарханның басында қойды. Майды жұтып жіберді, су ішті. Сонда түрі көзім аған сондай, былай кәдімгідей есен ауған сияқты болып, сондай мен ойладым, бұл тек қана өнер емес, бұл қасиет Алладан берген. Бұны екінің бір жасай алмайды. Мен жәже шыдай алмай, қолымдағы жүзігімді жүгіріп барып құшақтап қолына бердім осы жігітті. Өнеріне риза болдым. Мен бүгін осы жігіт келеді дегеннен кейін арнайы келіп отырмын. Шын мәніндегі өнер, қасиет, еңбек осыларда. Сондықтан осыларды бағалай алмасақ, бұлар міне кез келген адам актер болады, кез келген адам әнші болады. Мысалы, егер жанды түрде айтатын болса, мына Медеу сияқты, Димаш сияқты, Роза сияқты, Мақпал сияқты, шын мәнінде жанды дауыс береді. Вот оларды мен әнші деп есептеймін. Соны сопытты бүкіл әлемде гран-при әлемі. Ал енді мыналардың еңбегі, шын мәніндегі осыларды бағалау керек, осыларға жол ашу керек. Цирктің әртістері деген нағыз жанкешті еңбек. Нағыз еңбек, таза еңбек. Таза еңбек. Болат аға берген жүзік бар ма әлі? Үйде тұр. Үйде тұр. Кинес рекордтар кітабына енген таланттың әлігінге дейін баспанасы жүруі жанға батады. Экранға назар аударайықшы. Мына енді қазіргі тұрып жатқан квартирамыз осы жерде. Жұмыста осы жерде, арасында тойға шығамын. Той диван деп қойсы. Кіріңіздер. Бісміллә. Инструменттер барлық жер. Дәл осы шағын ғана комнатада жалдап тұрамыз. Таңғалатын нәрсеміз қой Қазақстанда. Баспана мәселесі. Жалғыз мен ғана емес, баспанасыз жүрген. Сол. Мына енді мен жеке үйім емес, жалдамалы пәтеріміз. Мен нағыз үйім міне ғой. 25 жыл бойы қасында келе жатқан. 25 жылдық досым. 25 жыл сахнада өзіммен бірге ілесіп келе жатыр. Жалғыз бөлмелі үйім осы. Ешкім бермесе де өзім жасап алам. Атыма тіркелмеген, бірақ менің атым қойылған. Талай рекордтарды бұзған. Талай жарыстарда, талай нелерде, талай сахналарға шыққан. Қанша мемлекеттерді өзімен бірге аралап келедір. Осы менің үйім. Үйімді, күйімді, барымды, нарымды осы. Бір кездері Алматыдан ауылға кеткен екенсіз. Не себеп болды ауылға? Айтып отырмын ғой, менде травма болды. Бел мына құймышағы жақсынды. Содан кейін біраз өзіндік бір себеп бар. Айтпай қояйын. Сонымен ауылға кетуге тура келді. Біраз ауылда жүріп. Бір жағы ауылда жүргенім жақсы болды. Әкешім қасында мал бақтым. Біраз
өзіме қайтадан бір мотивация жинап келдім десем болады. Қазір енді қарап отырсам, бейне материалдан отбасыңыз көрінбейді. Отбасыңыз қазір қасыңызда ма, жоқ әлде бөлек па? Жоқ. Әйелім жұмыста болды ол кезде. Қазір енді семьям, екінші семьям, сонымен сондай-сондай жағдай. Қызыңыз бар, иә? Қызым бар, иә. Айсара, жаңыз. Иә, иә. Бұл бірінші некеден туған қызыңыз Айсара. Иә, иә. Сіз үшін ең бір жақын адамдардың бірі деп соны айтады екен, содан кейін сұрап жатқаным ғой. Ол менің ең жүрегіме тиетін нәрсе де. Ауыр тақырып па сіз үшін? Иә. Жақсы, ендеше сізге ауыр тиетін болса қозғамай ақ қояйық. Жаңа айтып жатсыз, өнерден алыстағым келді, бірақ қазір де жаттығулар жасап тұрады екенсіз. Травмам бар деп жатсыз, сонда да тастамайсыз. Енді ол Алла берген өнер, қанша жерден бит бесігін жабасың ғой, тартып тұрады. Бір ойлайсың, мен қойдым деп бір тастап кетсем, бір алдыңнан шығып тұрады да. Сіздің жаттығуларыңызға бір көз салсақ, сол. Өсім арасында бір қызырым басақ күндірікті деп айтпайды. Өнер болғаннан кейін жаңағы әділеттер секілді осы үлкен фестивальдерді көрген балалар, мысалы сондай өзімді кезінде сондай дәрежеге көргім келген. Бір екі рет не қылдым, есігін ашып көрдім, есігін ашып едім кезінде бір алдына көптеген тағдырдың несі шығар. Солай келді. Бәрібір, бірақ Аллаға шүкір, өзімдікін енді Алла тағала дәлелдеді. Бауырым, тұяғы бүтін тұлпар жоқ, қанаты бүтін сұңқар жоқ. Осы отырған адамдардың бәрі сондай қиындықтан көреді. Сен жылама жігітім, көп көрдім деп өмірдің тапшылығын дейді ақындар. Сондықтан жігіт болғаннан кейін бәрін көру керек. Бұл өнер бір жоғалып кетпеу керек. Аға, сізге шәкірт дайындау керек. Өйткені қанша бала мүмкін ары қарай сізден ұстаздық еткеннен кейін бақтар ашылып кетеді шығар. Шәкірт арқылы бағыңыз ашылатын шығар осы өнерде. Сол үшін шәкірттеріңіз бар ма? Жоқ. Әлі күнге дейін шәкірт алмадыңыз? Енді мына жанрда мысалға көрген бір рет еткен, бірақ мен жаңа айтып отырмын, қызым Құдай үшін гимнастикадан 3 дүркін Азия чемпионы. Қызыма берілді де, мендегі данный қамжиымы қасиетті данный. Өнерден алшақтап көлеңкеде қалған жұлдыздар легі мұнымен шектелмейді. Әзірге жарнама. Пияздың қайсы сорты жақсы, картошканың қанша түрі бар, қалманың түр-түрін жаттап алдық. Топ тарағаннан кейін ба жаңа базарға кетіп қалған саудаға өл? Қай уақытта сен саудаға бет бұрып кеттің? Карантиннің кезі ғой десең. Қазір хитпен санасатын жағдай болып қалды ғой негізі қазір. Хитім болмаса жоқсың деген сияқты. Құрметті көрермен, біз бүгін кезінде өнерімен дүйім жұртқа танылып, кейін тұрмыстың күйбең тірлігімен напақасын басқа саладан тауып, көпшілік көзіне көрмей кеткен жұлдыздар жайлы айтып жатырмыз. Айдос мырза, енді бүгін ортамызға келіп отырсыз, қолға салғымыз келеді. Бізге бір-екі номер. Сіне отырмын, соны ойланып отырмын қазір. Не көрсетсем? Шоштайын ба, жоқ? Шошт жүрзейміз деп. Болат ағамызды тойда шоштқан екенсіз. Жүзігін тағып. Мен Болат аға мен осы Медеу ағамыздың құрметін етіп арнайы бір. Өз марқан ашылып отырмын. Ер Болат ағамыз бар мұнда. Ерекен.
жатыр, мен не жатыр бұл дәуір. Эфирде «Астарлы ақиқат» біз жалғастырамыз. Кезінде хит шерулерде көш бастаған «До мажор» тобының тарағанына тура 12 жыл болыпты. Осы уақыт ішінде әнші жігіттер неше түрлі қиын жағдайды бастан өткізген. Дәл қазір бейне материалға назар аударайық. Роман Майғазиев, Ермек Мұқашев және Айдос Омаров. Кезінде отандық шоу-бизнеске дәл осы хитпен дүмпу әкелген «До мажор» тобының ғұмыры ұзаққа барма. Жеке шығармашылықты қолға алса да, жігіттердің жұмысы алға жүрмет. Қазіргі таңда бұл өнерпаздар ауқымды аудиторияның алдында ән салмаса да, өз бетінше әр кәсіпті дөңгелетуді көздеген. Мәселен, топтың көшбасшысы Роман Майғазиевтің уақыты кеңседе өте, тіпті бұл жігіт әннен қол үзіп, базар жағалап, қап-қап жеміс-жидекпен көкөніс тасып күнелтіпті. Кәдімгі Алтын Ордаға барып, заттар алып, танитындар болып жатады. Біз қатарлылар ғой, танитын жастар көп біле бермейді. Әнімізді айтсаң біледі жастар. Ояқтадан үлкен кісілер ғой енді біраз. Сонымен кәдімгі күнде кәдімгі қабымызды арқалап, пияздың қайсы сорты жақсы, картошканың қанша түрі бар, павлодар ма, қарағанды ма, нарын қол ма, қордай ма деген сияқтың бәрін жаттап алдық, алманың түр-түрін жаттап алдық, бағасын сөйтіп істедік. Енді біз ауылда өскенбіз, кәні қара жұмыс істеген адамбыз ғой, ол жағына андай икеміміз бар негізі. Ал «До мажор» тобы неге тарады? Өнерлі жігіттері нені бөлісе алмады? Бүгін «Астарлы ақиқат» бағдарламасының студиясында бұрын соңды ешбір сұхбатта ақтарылмаған сырларын алғаш рет ашық айтады. Ендеше студияға «До мажор» тобының әншісі Роман Майғазиев шақырамыз. Қарсы алыңыздар. Роман, қош келдің. Қош көрдік. Сахнадан, экран беттерінен көрмегелі көп болды. Экраннан негізі жүрміз енді, бірақ қазір хитпен санасатын жағдай болып қалды ғой негізі қазір. Хитің болмаса жоқсың деген сияқты, бірақ сахнада бармыз, жеке-жеке әншіміз. Топ тарағаннан кейін ба жаңа базарға кетіп қалған саудаға өл? Қай уақытта сен саудаға бет бұрып кеттің? Карантиннің кезі ғой десең. Карантиннің кезінде үнім екеміз кішігірім дүкен ашып, сол үніме көмектескен болатынмын. Бірақ мен оған дейін де 2013 жылы Талғар ауданындық көркемдік жетекші болдым. Одан кейін 2014 жылы Наурызбай ауданы құрылды. Сол жерде аудандық мәдениет спорт тіл бөлім бастығы болдым. Содан кейін менің бірақ шығармашылық ары-бер жүрісіме келмеді мемлекеттік қызмет. Содан тоймен жүрдік, концертпен жүрдік, арасында киноға түсіп, ағаларымыздың жолын қуып. Сосын рекламаларға шақыра бастады, шаш ағарғаннан кейін. Шаштың ағымен. Әдемі ағарған ай. Шаш неге ағарып кетті, сен жассың ғой? Иә, жаспын енді, бірақ әкемнің шаш аппақ, со тұқымнан деп ойлаймын, айтпасам былай. Яғни ғой. Қиындық көріп отқан нәрсеміз жоқ. Жарасып тұр өзіңе. Әдемі жарасып тұр. Қызғанып отырмын сені. Сақалыңды ше, ақ сақалыңды. Сонымен солай-солай сосын карантиннің кезінде кәдімгі магазин ашып, енді ешқандай жұрттың істеп жүрген жұмысы ғой, бір қиналып айтатын жұмыс емес. Өзіміздің ол да болса кәсіп. Жақсы, Роман, бірақ енді біз бәрібір де сені көрсек, енді кәсібіңе береке берсін, алға бассын, біз қарсы емес, біз қолдаймыз тек қана. Сені көрсек, «До мажор» тобы есімізге түседі, өйткені сен сол топ арқылы танылдың, біз сені сол топ арқылы білеміз, ол топтың да тарағаны 12 жыл болыпты. Тарау себебі туралы бейне материалды айтқан екенсің, назар отырайық. Мұхтар Шаханов атамыздың бір айтқан сөзі бар еді. Топты ұстау өте қиын, әрқайсысы әр үйдің басшысы. Әшейін
бір-бірін жаным, күнім деп қосылған, құшақтасып жататын екі жастың өзі ажырасып кетіп жатады. И бір жаман жақтары бар. Ол деген мысалға ақшаның үшке бөлінуі, одан кейін талғам жағынан сәл-сәл мәселелер болуы, өзіміз ыңғайлылығы жеке-жеке шыққан ыңғайлы болды негізі. Солайынан шештік тағыны топты тоқтаттық. Яғни топты ары қарай ұстағыларың келмеді. Өзің де топ құрғың келмеді? Топ құрғым келмеді. Негізі топтың медеу ағамыз жақсы біледі. Енді бұл кісілер енді жоғары деңгейде болды ғой. Бізден жас болғаннан кейін біріншіден ақшаның үшке бөлінуі ол да сәл-сәл кедергі. Екіншіден бір жерге баратын болсаң үш адамдық шығын болады. Үш адамдық шығын. Келетін кететін самолетін қоссаң, жататын жерін қоссаң үш адамның. Бір үлкен атақты адамның ақшасы шығу мүмкін, иә? Жай математиканы айтып отырмын мен қазір бұл жерде. Бұл бір кемшілік жақтары да енді. Ал бір жақсы жақтары бар, әдемі компания болуға, әдемі топ боп көрініске де жақсы, бір-біріңе жаңағыдай үш дауыс әдемі үйлесімді ұстауға да жақсы, бір-біріңе ақыл айтуға да жақсы. Кезінде Сәкен Майғазиев құрған домажор тобының жігіттері қандай сырқатқа шалдығып, азапты күндерді бастан өткізді. Неге өнерде емес, базарды жағалап кетті? Санаулы минуттан соң шындықты айтамыз, әзірге жарнама. Сүйемпыларға кешігіп келе салады, одан кейін ұйықтап қала салады, одан кейін бір жерден ол үлкен жауапкершілік біреудің тойдың ақшасын алып алып, оқиғаға бармай салады деген сияқты нәрселер пайда болады да. Содан кейін адам шаршайды, одан кейін кімді сүйреп жүргім келеді. Бұл жерде дәлен жауапкершілік маған айтылып жатқан жоқ негізі. Бірақ енді қазір айтылғаннан кейін ашық білініп тұрғаннан кейін айта кетейік, иә, Айдостың жауапкершілігі төмендеу болды. Жоқ, не үшін шықты топтан? Бізге білгіміз керек. Ермек, не үшін шығып кеттің топтан? Ұнамады ма? Ол топ емес, туған әйеліме қарайтындай жаман болды. Өйткені мен қатты сырқаттанып ауырыватым ол уақыттарда. Топты қайтадан жаңғырту ойда жоқ па? Баяғы былыққа қайтадан орнығуымыз керек. Ол әндерді кім орындайды қазір? Үшеуімізде де келісім бар. Жігіттер жауапкершіліктен жұрдай. Кезінде Сәкен Майғазиевтің жетекшілігімен құрылған домажор тобының экс-әншісі дәл осындай мәлімдеме жасады. Өнерпаз жігіттер нені бөлісе алмады? Дәл қазір Астарлы ақиқат студиясында айтамыз. Топ құрамында сенен басқа Айдос, Ермек өнер көрсетті. Топтың тарауына байланысты Ермектің де пікірін білгіміз келеді. Ермектің пікірін сюжеттен тамашалайық. Халықтың қошеметі деген ол өте қиын нәрсе, сол кішкене өзгертеді. Балаларды кішкене өзгертті, сонымен одан оны өзгерткеннен кейін адамдарда тұрақтылық болмайды. Жауапкершілік дейді ғой, жауапкершілік болмайды, иә. Сүйемпыларға кешігіп келе салады, одан кейін ұйықтап қала салады, одан кейін бір жерден ол үлкен жауапкершілік біреудің тойдың ақшасын алып алып, оқиғаға бармай салады деген сияқты нәрселер пайда болады да. Содан кейін адам шаршайды, одан кейін кімді сүйреп жүргім келеді. Содан кейін қоя салады, жігіттер дейсің, болды. Андай арамызда кішкене бір конфликттер, нелер болады ғой енді. Әркім өзінің минусын біледі ғой енді, иә. Біледі, біреуі жаман да, біреуі не емес. Біздің Қазақстанның 90% топтарының бөлініп жатқан себебі сол жауапкершіліктің арқасында ғана. Өйткені әншілердің бәрі қырып тауып, бір мықты тауып, ақшаға таласып жатыр деген нәрсе жоқ. Тек қана сол жауапкершілігі жағынан дұрыс болса бағанағы. Ол бүкіл жұмыста сондай ғой. Бүкіл жұмыста жауапкершілік болмаса ол жұмыс құриды болды. Содан ғана да. Роман, дұрыс па? Не дейсің? Не қосып аламын? Мен өткенде, иә, мына сұхбатты қалай берілген бәрін жақсы білемін. Бұл жерде дәлен жауапкершілік маған айтылып жатқан жоқ негізі. Енді соны сонда да мен айтқан жоқпын. Жақсы, жауапкершілік туралы айтқан автордың өзін шақырайықшы. Ермек Мукашев студияда, қарсы алыңыздар. Ермек, қош келдің. Таныс па? Қасында отырған жігіт. Күнде біргеміз. Жауапкершілік туралы айтылып жатыр. Роман айтады, маған қатысы жоқ дейді. Сонда ол өзіңе қатысты айтылған әңгіме ма? Кімге қатысты айтылған әңгіме? Кім басынан қашады соған арнау? Кім жоқ соны жамандау керек. Кім ақталады соған байланысты. Жоқ, өз жоқ болмасын. Біз мақсат пен мақсатты да тауып отырып, қосып отырмыз. Иә, иә.
Жоқ енді бұл жерде маған айттым ғой, өз білет кім, өз жауапкершілікті кім артпады, yeah. Солар өз білет деп тұрмын ғой. Бірақ енді шынында да Роман емес енді. Mm-hmm. Роман екеуміз мектеп қабырғасынан бірге бір класта оқыдық. Жүсіпбек Елебеков атындағы эстрада цирк колледжі біттік. Бәріміз өнер жолын бірге бітіргенбіз енді ол. Қазір де біргеміз ғой. Иә, енді бір ашық болып тұр ғой. Кеше осы күйі қаласасыншы деген едім негізінде. Қазір бәріміз өшекші болып баратырмыз. Сосын қалсыншы деген біз асханаға араласпайық деп. Бірақ енді қазір айтылғаннан кейін, ашық білініп тұрғаннан кейін айта кетейік, иә, Айдостың жауапкершілігі төмендеу болды. Үшінші жігіт. Үшінші жігіт Айдос Омаровтың. Жаңағы ұйықтап қалатыны бар. Кім жоқ десеңіз? Жоқ, бұл жерде бар ғой, жұлдыз ауру туралы әңгіме болған сияқты да, жаңағы халықтың назары болады, елдің бәрі таниды, мына жақтан қыздар таниды, енді ақшада болады, иә. Сондай кезде бір термин бар, жұлдыз ауру деген. Сол болған кезде жауапкершілік те азая бастайды, мен күштімін, ешкім менің жолым енді жабылмайды деген ой болады. Жаңа сіздерде де сол нәрсеге қатысты. Осындай жерде құндылықтар өзгереді, біреу жоқ, біз ары қарай өсуіміз керек дейді, бір адам осы жерде қалғанымыз дұрыс сияқты, осылай жүре берейік дейді. Сондай бір түсініспеушіліктер болған сияқты ма деп отырмын. Жоқ, ол өзінің әркімнің мінезі. Негізінде де жұлдыз ауру деген сөз тек қана жұлдызға айтылған сөз емес. Жалпы, иә. Кез келген салаға айтылады. Кез келген салаға жұлдыз ауру дейді. Дәрежесі жоғарылаған кездегі ауыратын нәрсе. Бірақ одан да бөлек мінез болады. Туған кезде берілетін, да, туған табиғи. Сол мінезден ода сәл-сәл әрине жауапкершілігі болмады. Онда ұйықтап қалатыны бар, оятып тұрып талай кететініміз бар тұғын. Бірақ әнді керемет айтатын. Бір плюсі. Жұлдыз ауруының өзі неше түрлі түсінуге болады. Жұлдыз ауру шынымен ауырады біреулер. Мысалға Медеу ағам деп мысалға келтірейін, аға ренжімеңіз, иә. Асығыс дворецтің сыртында қаптаған халық тұр. Медеу ағамның ән айтатын очереті келіп тұр. Асығыс жүгіріп кіріп барады. Аға суретке түсейік деді. Бұл кісі суретке түсіп қалмайды ғой, аяқта хабарлап жатыр. 3000 халық. Бұл кісі жүгіріп кіріп кетеді, артынан не дейді? Халықтың арқасында көтеріліп еді, халықты менсінбей өтіп кетті. Сен түсіндіріп көр енді оны. Бұл жерде жұлдыз ауруының өзін мән беріп дұрыстап фильтрден өткізе алу керек. Сіздерде болды ма сондай? Солай қояйық сұрақ. Сіздерде сол нәрсе болды ма? Жоқ, біз табиғатымыздан ондай. Жоқ, әркім өз үшін жауап берсін. Сізде болды ма? Менде табиғатымда ондай жоқ. Бірақ жаңағындай моменттер болуы мүмкін. Мүмкін. Ол Медеу ағамда да болады. Басқа да әншілерде болады. Мен ағаларымның жанында жүргенде еститінмін ғой, артында костюм көтеріп жатамын ғой. Көмектесіп. Кіріп кетеді, құлағым шалып қалады. Адам менсін бе? Оқапты ғой. Ано бірақ асығып барады ғой, мен ғана білемін да бірақ. Yeah, yeah. Мен жаңылыспасам Айдос кеткеннен кейін Домажордың құрамы өзгеріп кішкене шықтыңдар да, одан кейін тарап кеттіңдер ма, не болды өзі? Иә, yeah, ол топ 2012-де сол тарады. 2012. Айдос кеткеннен кейін сендер жалғастырғыларың келді. Бір жарым жылдай болды ма, 2 жыл. Жасап көріндер болмады. Болды ма? Иә, yeah, соң болды. Енді жаңа жауапкершілік жоқ адам шығарып тастасаңдар да болмады ма сонда? Роман өзі де ол мен емес. Мен істесем болатын еді. Болды ма, болмады ма деген. Баяғыда біреу айтқан екен. Сен жігіттердің бәрін шығарып тастап не істедің? Топ тарқаттың ба сонда, Роман? Әннің хит болатынын білсем, кредит алсам да жазатын еді ғой. Жазатын едім ғой деп біреу әзілдеп айтқан екен да. Сөйтіп 3 ай тойға шығып кредитін жабатын едім ғой деп. Машин логика ғой енді. Сол сияқты негізінде бұл өте баққа қарайтын нәрсе. Иә, дұрыс айтасың. Ну, оны атам қазақ бұрыннан айтып қойды, бақ бергенмен бақ таласпа, ат шабам ма, бақ шабам ма, бап шабам бәрін айтып тастаған. Сондықтан бұл енді жұмыс істемей жатсың, немесе дұрыс істемедің деген нәрсе емес. Бірінші Алланың қолында, баққа байланысты, демек бағымыз жоқ. Мүмкін бағымыз жекеден болар. Дұрыс. Деген сияқты неде, бұл іш нәрсесі жоқ бұл. Жоқ, Айдостың жауапкершілігі жоқ деп топтан шығарсың. Ермек не үшін шығардың? Ермектің негізі бар. Жоқ, ол уже жаңа біздің жеке кухнямыз болып кетті сол кезде. Неге жеке кухняңыз болып кетті? Өзіміз ішкі саясат, енді ол былайша. Бұл да соның ар жақ бер жағы болды ғой. Ол да сәл жауапкершілік жайлы емес. Басқа өзіміздің ішкі. Жоқ, осы жерде айтшы, тура айтшы, мен жауапкершілігім болады. Не үшін шықты топтан, бізге білгіміз келеді. Ермек не үшін шығып кеттің топтан? Ұнамады ма? Әлде сыймадың ба, көрмедің ба өзіңді? Шын айтсам, сол уақыттарда өзім денсаулығыма байланысты нәрселер болады да, ондай топқа қарайтындай уақыт болған жоқ. Ол топ емес, туған әйеліме қарайтындай шаман болған жоқ. Өйткені мен қатты сырқаттанып ауырып жатырмын ол уақыттарда. Осыған байланысты бір сұхбатың бар екен, назар аударайықшы, қазір жалғастырамыз. Сол Домажордың бір бөлінетінде 3 ай 4 ай қалған кездерде сол кезде жұтқыншағымнан ауырдым, қатерлі ісік болды осы. Содан кейін кішкене көп творчествомды содан да тоқтап қалып сөйттім да. Шайсым ол кезде бір былық болып кетті, топ анандай бір енді мынандай ауру басыңа түсіп тұрған кезде ше, саған топ емес туған әйелің керек болмай қалады ғой. Бала шағаң қызық болмайды, сен керек емес, ешкім керек емес ол кезде ше, сондай болып қалады да. Ермек енді қазір денсаулығың қандай? Аллаға шүкір, аллаға шүкір, жақсы. Дерт айықтың ба, жазылды ма? Деп кетті ғой енді. Шүкір, әйтеуір бәрі жақсы. Қалай жеңдің, не істедің?
Сол ауруды естігеннен кейін біріншіден ана адам несі ғой, ана жылаясы, екіншіден сенімі, сүнген бана точно ішінде тамаққа ішін 20 минут, тамақтан кейін 20 минут, жылқының етін жеме, қойдың етін жеме, ешқандай бана организм тазалап. Не айтты, соның бәрін? Соның бәрін істедім Алтай, Аллаға шүкір болды. Демек, сен ауырбастан ғой, ауғардастан деген. Демек, сенде жауапкершілікпен проблема жоқ екен. Иә, ол жағынан біледі мен, айтшы енді. Топты қайтадан жаңғырту ойда жоқ па? Ондай ұсыныс болған бір 3-4 жыл бұрын, бірақ енді қайтадан ананы баяғы былыққа қайтадан орындауымыз керек. Ол әндерді кім орындайды қазір? Топтың репертуары. Үшеуімізде де келісім бар. Келісім бар. Үшеуіңді орындайды. Аманда жеке орындайды, мен де орындай беремін сұраса. Орындауымызға неміз бар? Кейде бір тойларда жолығып қалсақ, екеуміз бірге орындай саламыз. Үшеуіміз демекші, Айдос қазір қайда, білесіздер ме, не істеп жүр? Айдос Шымкентте әке-шешесінің жалғыз ұлы, қазір сол әке-шешесінің қолында. Отырар ауданында, Шәуілдірде, әке-шешесінің қолында. Немен айналысады қазір? Мен сенбейсің, ә? Айдосты білмедім соны. Біз кеше жақында жоқты екеміз, Алматы кекпет екеміз жоқтық. А, дос. Кафеде. Осы кісілер дуэт, мына кісілер. Осы кісілер ажақты. Бір-бірін тапқандай сөйледі. Басы тиген жігіттер, мықты жігіттер бір-бірін тауып алды. Бұл жерге баратын болса екеу бірде ойнатты кешігіп. Айдос айтады. Айдос. Достан төрде Айдос кезінде көрдім ғой. Мен мешітте бәрі іздеп отыр екен. Ей, жайымын не істеп болды? Мен мешітте пасын таң намазын мен айтамын ғой дейді. Азан шақырады. Азан шақырады. Бәрі мені іздеп жүр екен дейді. Жақсы ғой дедім, жақсы. Айдос ол өте андай қалжыңбас адам ғой. Юморы да күшті. Ол енді біз екеміз бірге курстаспыз, ол Қайрат Мұртас, бағанағы Серік Болдардың курстасы ғой. Ол солардың группаластары да. Солармен бірге жүрді. Оның қалжыңдары өте күшті оның негізі. Біз Айдос негізі студияға шақырдық. Келем деді, бірақ келмеді. Енді көріп тұрсыздар ғой деп ойнап айтамын. Негізі осы уақытқа шейін келем деп келдім басам да. Қазір енді екеуіңе қолқа салайық. Жауапкершілігі бар жігіттерімізге сол ғашығым әнін орындап берсеңдер. Гүлбейнеңнен сені көз алмадым, арай бағы. Күндіз өзің жайлы көп ойладым. Алып ұшқан жүрек сағыныштан өртенердей. Оралар деп жаным жолын әркез қарайладым. Жаз дидары жайнаған, көзіңнен нұр таймаған. Жайнаушы еді өзіңмен, гүлге толы айналам. Бар тілегім жүрегім, сен деп қана ойланам. Алтын арай таңымда, бақытымсың бағымда. Жанымның бар бақыты, болшы мәңгі жанымда. Мені жүрегімді жаралап кеттің ғашығым. Сезім бағын аралап әннің асылын. Өзің бойлап теңіздей елімізге белгілі өнер жұлдыздарының өмір жолдарындағы таланттарымыздың тағдыр жолындағы түрлі сынақтарын айттық, сұрақтардық, сұхбаттастық. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.